Сәлем достар, сіздермен бірге Дария. Бүгін түрік пахлавасын жасайтын боламыз. Ол үшін бізге сүт, сұйық май, бір дана жұмыртқа және тұз. Осының барлығын жақсылап араластырып аламыз. Кейін ұнымызды осылай бөліп саламыз. Бізде енді ұнымыз жаңағы өзінің тығыздығына байланысты әркімде әртүрлі мөлшерде кетуі мүмкін. Сондықтан да барлығын бірден салып жібермей, осылай ақырындап бөліп салып аласыздар. Бізге қажетті барлық ингредиенттерді төменде описанияда жазып қалдырдым. Кейін жаңағы қамырымызды 1 сағатқа бөлме температурасында салафанға салып демалдырамыз. 1 сағат өткеннен кейін осылай теңдей 4-ке бөлеміз. Енді қамырды жұқа қылып жаю керек болады. Бізге ол үшін міндетті түрде жүгері крахмалы, яғни кукурузный крахмал қажет. Егер өздеріңіздің жаңағы оқтауларыңыз үлкен болса, өздеріңіздің күштеріңіз жетіп жатса, 4-еуін бірден жаюға болады. Болмаса осылай 2-2-ден бөліп жайсаңыздар да болады. Арасына осылай кукурузный крахмалды сеуіп, жұқа қылып жаямыз. Міне біздерде өздеріңіз көріп тұрғандай жұқа қамыр дайын болды. Қамырымыз өте жұқа. Арасындағы жаңа кукурузный крахмалдарды сілкіп былай алып тастауға болады. Кейін мен мына әсел пештің тавасын алдым, 30 диаметрлік. Ортасын дәл осылай кесіп алдым да, қалған жан жақтарын барлығын осылай бөліп кесіп аламыз. Бұның барлығын қазір әдемілеп табамызға орналастыратын боламыз. Осылай арасындағы кукурузный крахмалдарыңызды көп себіліп кеткен болса алып тастау керексіздер. Кейін бізге грецкий орех қажет болады, және де қант, өз қалауыңыз бойынша корица қоссаңыздар да болады. Қоспауға да болады корицаны. 72%-дан жоғары маймен табамыздың астын майлап аламыз. Және жаңағы формамен ойып алған шеңбер тәрізді қамырымызды ең астына жайғастырамыз. Қайтадан жұқалап май жағамыз. Барлығы осы 3 қатарға дейін жаңағы бөлшек қылып бөлген қамырларымызды әдемі қылып орналастырып шығамыз. Біздерде міне бірінші қатарды орналастырып жатырмыз. Өздеріңіздің пышақпен кесіп несін келтіріп аласыздар. Сосын кейін осылай май жағамыз. Бұл бірінші қатары кетті. Енді екінші қатарын жайғастырамыз. Міне бізде екінші қатарды жайғастырып жатырмыз. Бізде мына жүгері крахмалын сепкеннен кейін қамырымыз сәл қаттылау болып тұрады. Бірақ ол ештеңе етпейді. Міне екінші қатар жайғастырғаннан кейін тағы да май жағамыз. Енді үшінші қатар жайғастырамыз. Майларыңыз, қыздар, міндетті түрде пайызы жоғары болу керек. Біздермен көріп тұрғанда үшінші қатарды жайғастырдық. Қайтадан үстіне жұқалап майымызды жағамыз. Енді жаңағы дайындап қойған начинкамызды, яғни орехтарды осылай өз қалауыңызша, көп негізі пахлавада орехтың көп мөлшерде болғаны жақсы. Өз қалауыңызша осылай орналастырасыздар. Дәл осылай қайталаймыз. Қайтадан үстіне жаңағы шеңбер тәрізді қамырымыз жаямыз, май жағамыз. Дәл осылай үшінші қатар, екінші қатар солай кете береді. Міне мен барлығын осылай орналастырдым. Ең соңында беткі қабатына
жаңағы шеңбер қамырымызды жайғастырып осылай өз қалауыңызша кесесіздер. Мен ромбик тәрізді етіп кеспекшімін. Бірінші осылай барлығын шамамен бірдей қылып кесіп аламыз. Өте оңай дайындалады бұл пахлава. Үлкен қылғыңыз келсе, үлкен қылыңыз, өз қалауыңызша осылай әдемілеп кесіп алыңыздар. Барлығын мен кесіп шықтым. Енді сироп дайындаймыз. Ол үшін бізге қант және де мед, яғни табиғи бал, сосын су құямыз. Кейін 1 лимон шырынын түгел қосып, жай отта барлығын араластырамыз. Кейін 10 минут жай отта өзін қайнатамыз. Асты күйіп кетпеу керек. Сироп бізде ең маңызды. Сондықтан жай отта 10 минут өзін қайнатып аламыз. Кейін ыссы пахлавамыздың үстіне осылай сиропты барлығын құйып шығамыз. Пахлаваны біздер жаңа сироп сіңгенше қалдырамыз. Бөлме температурасында. Кейін өз қалауыңызша осылай бетін әсемдейсіздер. Міне біздің пахлавамыз дайын. Егер сіздерге ұнап жатса, міндетті түрде менімен бірге жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге Дария. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.